Армысыздар, Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Ливан астанасы Бейрутта жойқын жарылыс болды, салдарынан 100-ден аса адам қайтыс болып, 4000-ден аса адам жараланған. Бүгін Ливанда ұлттық аза тұту күні. Ливан үкіметі жарылыс пиротехника қоймасында 6 жыл бойы аммиак селитрасының жарылуынан болған деп отыр. Қазір елдегі ауруханалар лық толы, ауыр жағдайда түсушілерде көп. Жарылыс болған аумақта Қазақстан елшілігі де бар. Консул Смабек Бағланның хабарлауынша, димписсия қызметкерлері аман. Қазір апат аймағында жапа шеккен қазақстандықтардың бар жоғы анықталып жатыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев сыртқы істер министрлігіне Ливандағы қазақстандықтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуді тапсырды. Жарылыс туралы хабар түсе салысымен президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев хабарласып, бізге Ливанда жүрген Қазақстан азаматтарын қауіпсіздігін қамтамасыз ету туралы тапсырма берген болатын. Қазіргі таңда дипломаттарымыз азаматтармен хабарласуда. Ливанда консулдық есебінде 113 қазақстандық тіркелген. Барлығыменен қазір байланыс орнатылған. Дипломатиялық миссияның қызметкерлері мен отбасының мүшелері аман-есен. Соңғы мәлімет бойынша елде COVID-19 жұқтырған адам саны 94 мыңнан асты. Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметінің ақпарынша, соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1062 адам түскен, ал COVID белгілері жоқ 500-ден аса тасымалдаушы анықталды. Жалпы қауіпті індетке шалдыққандардың саны 95 мыңға жетті. Олар қажетті ем шараларын алып жатыр. 67 мыңнан аса науқас бұл дерттен сауығып шықса, 1058 адам көз жұмған. Талаппен тәртіп қауіпсіздік кепілі. Облыста бүгінгі дейін карантин нормаларын бұзған 198 адам анықталған. Олардың басым бөлігі көшеде қарапайым маска тағу керектігін ескермеген. Олқылықтар арнайы мониторинг тобы жүргізген рейд барысында анықталды. Мамандар бұл жолы да сауда нысандарымен халық көп жүретін орындарға барып тексер жасады. Жұмыс тобы алдымен Көксу ауданына барды. Алғашқы нысан Балпық бекетіндегі ірі сауда кешені. Ішіне кіре бергеннен мамандар санитарлық талап тәртіпті түсіндірді. Кассада тұрған сатушы ережелерді жетік біледі, бірақ орындауға құлқы жоқ. Ал бұл көшедегі көрініс, бетперде талабы мүлде сақталмаған. Тұрғындардың бірі өзімен алып жүрсе, тағы бірі қолдануды құп көрмейтіндерін айтты. Дегенмен талап ортақ, жұмыс тобы бейқам жұртқа ескерту жасады. Жалпы ауданда шектеу шараларының тиісті орындалуын жеті мобильді топ қадағалайды. Осы көше-көшеге бөлініп аралап шығады. Бізде көбінесе осы кешкі уақытта күн салқындағаннан кейін адамдардың көбісі далаға шыға бастайды. Сол кезде мобильный группаларымыз шығып, дауысты шығаратын арқылы жеткізеді халқымызға. Бетперде тағу талабын бұзғаны бойынша бізде 6 фактор келген. 6 фактымызды адамдарымыз жеткізіп түсініктемелерін алып, өзіміздің аудандық санэпидемиологиялық станциясына берілген болатын құжаттарын. Талдықорғанда да жағдай мәз емес, әсіресе дәл осындай кешкілік кез. Күнұзақ үйге тығылған халық серуендеп, сейілдеп жүр. Велосипед теуіп, қызық қуған баладан бастап, атана барлығы да жаңа театр маңында, көбінде бетперде жоқ. Түсінбедім. Масканыңызды неге тақпайсыз? Қазір білесіз. Шеше болды қазір тағы. Қазіргі таңда бізде осы күнге дейін 400-ден астам күнделікті тексеріс жұмыстары жүргізілуде. Рейдтік мониторинг топ құрылды бізде, сол бойынша жұмысты күнделікті атқарамыз. Осы күнге дейін 35 айыппұл салынды, жаңа карантин режим бұзған үшін. Атап айтсақ, оны маска тақпаған үшін объектілерде, перчатка, жаңа санитайзер кіре берсе болмаған үшін. Сол бойынша бізде әкімшілік хаттама толтырылды. Жалпы елімізде апта бұрын азаматтарға көшеде бетперде тағу міндеттелген. Бас санитар қаулысына сәйкес қоғамдық орындар халық көп шоғырланатын жерлерде талап етіледі. Бұл өз кезегінде вирустың адамнан адамға шығуын азайтады. Ескере кететін
бір жайт. Егер екі адам топталып, ашық ауада жүрсе, оларға рұқсат. Одан санитарлық ережелердің талаптары бұзылмайды. Сәйкесінше, әкімшілік, жауапкершілік жүктелмейді. Камшат Мұхамеджан, Ерлан Азамбай, Жетісу арнасы, Талдықорған. Шартарапқа шолу жасасақ, дәргерлер күшімен әлемде корона індеттен 12 миллионнан аса адам айығып шықты. Бұл медициналық мекемелерді ем алғандар. Үйдеде ақ халаттылар көмегімен емделгендер де жетеді. Өкінішке қарай, қаралы хабарда аз емес. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 705 мың адам көз жұмыпты. Жер шарында 18 миллион 705 мың адам вирус жұқтырған. Ақыштағы Нью-Йорк мұғалімдері наразылық шеруіне шықты, олар күзде мектептерді ашуға қарсы. Мұндағы билік жаңа оқу жылынан бастап оқушыларды аптасына 2-3 рет білім ордасында оқыту жоспарын ұсынған еді. Ұстаздар болса, оқу орындарында балаларды індеттен қорғау мәселесі жеткілікті ойластырылмаған дейді. Ал Чикагода мұғалімдер биылғы оқу жылының жарты жылын толықтай қашықтықтан оқу жүйесімен өткізуді талап етуде. Сондықтан биліктен олар оқушыларды интернетпен қамтамасыз ету мәселесін шешуді сұрайды. Араб елінде атом станциясы іске қосылды. Барака атом электр станциясы Араб өңіріндегі алғашқы, ал әлемдегі 33-ші станция. Ол базалық жүктемемен қауіпсіз және сенімді электр энергиясын өндіреді. Жаңа нысан Абу-Даби әмірлігінің Ат-Тафра муниципалды аймағында салынды. Жоспар бойынша 60 жылға дейін жұмыс істейді. Ядролық қондырғы толығымен пайдалануға берілгеннен кейін ол жылына 21 миллион тоннадан астам көміртегі шығындыларын жойып, 5,6 гигаватт электр энергиясын өндіретін болады. Ақштың шығыс жағалауында сұрапыл дауыл соқты. Исайяс тропикалық желі елдің 8 штатында болды. Салдарынан 4 адам қаза тапқан. 2,7 миллион тұрғын электр жарығынсыз қалды. Ең көп зардап шеккені Нью-Джерси штатының халқы. 1,3 миллион үй жарықсыз қалды. Американың солтүстік Каролина штатының жағалауында 3 тамызда кешқұрым басталған жел әлі де соғып тұр. Тек екпіні сәл басылған. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында ертеңнен бастап қоғамдық көліктер қайта жүре бастайды. Құрылыс, қосалқы бөлшек және ауыл шаруашылығына қажетті заттарды сататын дүкендерді іске қосылады. Бұл туралы баспасөз мәслихатында өңірдің бас санитары міндетін атқарушы Асхат Сәкенұлы айтты. Кәсіпкерлер үшін тағы бір жағымды жаңалықпен бөлісті. Енді кәсіпкерлер кәсібін қайта іске қосу үшін info.kz сайтына кіріп өтініш толтыруы қажет. Барлық талапқа сай мекеме арнайы комиссия шешімімен тұралап қалған бизнесін қайта оңтайландыра алады. Бизнес субъектілеріне және объектілеріне бүгін мына алгоритм шығады республика деңгейінде, сол жерде қарастырылады. Қай объект жұмыс бастағанға дайын болады, ол жерде мониторинг топ шығып, дайындық актісіне бойынша тексереді, дайындық акт бойынша рұқсат беріледі. Егер де кішкентай объектілер болатын болса, видео немесе фото суреттерін жіберіп, жаңағы сайт арқылы рұқсат қағазын алуға болады, егер дайын болатын болса. Әрбір кәсіпкерлерге немесе жаңағы шаштараздарға, кафелерге жаңағы әрқайсысына жеке алгоритм болады. Онымен Инфо Қазақстан арқылы жаңағы кәсіпкерлер кіріп танысып алуға болады. Қымбатты көрермен, әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.